Бүгін Астанаға Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин келді. Мәртебелі мейманды президент Қасым Жомарт Тоқаевтың өзі елорда әуежайында қарсы алып, құрмет қарауылы сап түзеді. Қос елдің жалауын қолын ұстаған бүлдіршіндер Қытай төрағасына ерекше ілтипат көрсетті. Айта кетейік, Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитіне Си Цзиньпиннің өзгелерден ерте келуі тегін емес. Көшімізбен күн бұрын бас қосып, саралайтын мәселе көп алда. Астаналық әріптесі Майжан Шамшидин толығырақ сабақтайды. Алдағы үш күн бүкіл әлем бас қаламыз Астанаға көз тігіп отыр. Олай дейтініміз жер жаханда. Соңғы жылдары салмағы артқан Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитіне қатысатын 15 мемлекеттің басшысы елордаға жиналады. Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы да мәртебелі меймандар қатарында. Ал өзге әріптестерінен ерек ең бірінші болып қазақ жеріне Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпиннің табаны тиді. Ұшақтан түсе сала оған президент Қасым Жомарт Тоқаев Қытай тілінде өз ілтипатын білдірсе, кішкентай бүлдіршіндеріміз делегацияға құрметін өлеңмен өрнектеп жеткізді. Төрағасы бұған дейін еш мемлекетте үш күнге тоқтап сапарламаған екен. Қазақ еліне деген ерекше көзқарасын Си Цзиньпин бүгін жариялаған мақаласында ашық жеткізді. Ол Қытай Қазақстанның ішкі ісіне сыртқы күштердің араласуына қарсы екенін айтқан. Қытай тарапы Қазақстанның ұлттық тәуелсіздігін, егемендігін және аумақтық тұтастығын қорғау, мемлекеттің өркендеуін қамтамасыз ету үшін ішкі және сыртқы саясатты іске асыру жөніндегі күш-жігерін үнемі қолдайды. Қазақстанның ішкі істеріне қандай да бір сыртқы күштердің араласуына қарсы, қиын сәттерде су тасқыны, пандемия немесе басқа сынақтар болсын, біз әрқашан өзара көмек қолын созып, арқамызды тосып, бір-бірімізге ең сенімді тірек боламыз. Си Цзиньпин қытайлықтардың дастарханында қазақстандық өнімдердің соңғы кезде артқанын айтыпты мақаласында. Қос елдің дипломатиялық келіссөздерді ұстанымдары да ұқсас, бейбітшілік пен азаттықты сүйет біздің елдер. Дипломатиялық қарым-қатынас орнаған 30 жылда сауда айналымы 368 миллион доллардан 41 миллиард долларға дейін өскен. Қытай Қазақстанның негізгі сауда серіктесі, тауарларының ірі импорттаушысы, Жаңатас жылу электр станциясы, Тұрғысын гидроэлектр станциясы сияқты стратегиялық маңызы бар жобалар сәтті іске қосылды. Шымкент мұнай өңдеу зауытын жаңғырту және реконструкциялау жұмыстары аяқталды. Қауіпсіз әрі тұрақты негізде Қытай Қазақстан мұнай және газ құбырлары жұмыс істейді. Қытай басшысы өз ойын жаңа Қазақстанның тек жетістіктеріне тамсануға келе жатқан жоқпын деп түйіндеген. Әуел баста Шанхай бестігі болып құрылып, кейіннен Еуразия кеңістігінде әлеуеті қуатты ондықты біріктірген Шанхай ынтымақтастық ұйымында Си Цзиньпин сөз сөйлейді. Қытай энергетикалық қауіпсіздігін нығайтуға бағытталған шикізат көздерін Қазақстаннан да молынан алмақ. Мұнай газ сирек кездесетін металдар қызықтырады көрші елді. Осы сапар аясында екі елдің экономикасын алға жетелейтін 10 шақты құжатқа қол қойылады деп күтілуде. Айжан Шамшидин, Темірлан Нұртаза, КТК, Астанадан.